Assalamu alaikum, hürmetli Kazislam portalının okurmandarı. Bugün bizde kezekti suhbat. Bugünkü bizden keyifkerimiz, halkaralık derecedegi sport şeberi, kasipkoy boksçı, Елордамыздағы Kazak Boxing залының бапкері Мұхит Амантаев. Ассаламу алейкум, Мұхит мырза. Уа алейкум ассалам, Ескендір. Біріншіден рахмет, келіп осылай сұхбат аламын дегендеріңізге Алла разы болсын. Істеріңізге береке. Жалпы осы бокс залын сіз қай кезде аштыңыз? Яғни қай кезден бері осы бапкерлік жұмыспен айналысасыз? Залды 2017 жылы ашқам. Мінекей, шүкір, тәубе, содан бері 2017'ден бері бапкер болып келе жатырмыз. Мен өзім мақсатымда, ұранымда біздің әр қазақ жағы спортпен айналысып жүрсе, біздің еліміз де мықты болады. Біздің ұрпағымыз да мықты болады. Біздің артымыз да, келешегіміз де, болашағымыз да бәрі мықты. Еліміздің президенті де, елбасымыз да бәрі спортқа шақырып отыр ғой. Ол үшін астына қалса бүкіл жағдай жасалған. Бүкіл жағдай. Сіздің әлеуметтік желіде өзіңіздің парақшаңызда мен бокс қоғамды әлі сандыққа салған жоқпын деп жазып қойғансыз. Сонда сіз әлі тастаған жоқсыз ба, әлі рингке шығасыз ба? Кәсіби жарыстарға шықпаймын. Қойдыңыз оны? Оны қойдым. Оны жазып қойған себебім, деп өзім боксасам, жалпы жағы өзімнің денсаулығым үшін, одан бөлек жас балалар бар ғой, өзім оқушыларым бар. Солармен тәжірибеде тұрып, солар көрсін, үйренсін. Бокста жағы неше түрлі құпиялы соққылар бар ғой. Сол құпиялы соққыларды көрсетіп, осылай ұруға болады. Былай жасауға болады дегенде, соның бәрін жасап отырам. Одан бөлек сол жағы айтқандай, әрдайым өзімді жақсы сезіну үшін, әрдайым формада жүру үшін, әрдайым боксасы отырам. Біздің білуімізше, бұл залда тек жас балалар ғана емес, үлкен кісілер де шолтанады. Негізі былай бокстың бір белгілі бір шегі бар ма? Жас шегі? Жоқ, шек жоқ. Шек жоқ. Сізде мысалы залда ең кіші жастағы мен ең үлкен жастағы нешеде жастары? Ең кішкентай балам 5-те, ең үлкен оқушым 63-тен әнеугіні 64-ке толды. Қазіргі уақытта барлық жағдай балалар үшін жасалған, бәріне қол жетімді. Бірақ соған байланысты балалар өте нәзік. Балалар өте нәзік, физикалық тұрғыда болсын, басқа жағынан болсын. Дене қимылы жоқ. Ата-аналарының көбі таңғы сағат 8-де жұмысқа кетеді, түнгі сағат 9-10-да келеді. Балалар не істеп, не қылып жатқанын білмейді. Сол кезде ата-аналар келеді маған. Мұхит ағай, бізде жаңағы чемпион болу мақсат емес дейді да. Өз үшін чемпион болсыншы дейді. Алып келеді, түк істей алмайтын, түк жасай алмайтын баладан үйреткен кезде, ол бала бір нәрсені үйреніп отқан кезде, мен үшін ол үлкен бақытты. Бапкердің әрине арманы ол, бала ертеңгі күні чемпион болып отса, еліміздің туын, олимпиада чемпионы секілді Бақтияр Артаев, кәсібиден әлем чемпионы Геннадий Головкин, ағаларымыз сияқты сондай жігіттер шығып отса, мен үшін бақыт болатын еді. Көбісі маған жазып отады, қандай оқушылардың жеткен нәтижесі, дәрежесі бар дейді. Ол дәреже ол бір күнде, екі күнде болатын дүние емес, ол жылдап келеді. Мынау бапкерлік жұмыс бұл. Баланы сен бала кезден тәрбиелейсің, ол 10 жыл, 15 жыл балаға бересің, ол 18-19-ға келген кезде көп балалар тасып кетеді. Біреу жұмысқа кіреді, біреу оқуға түседі, біреу айтады, ағай бұл мен келмес дегенде, біреудің ата-анасы болды, бұл қойсын, өзінің өмірлік жолын тапсын дегенде, сонда қатты бір ызаланасың да, жаңағы ол балаға бүкіл жаныңды, неніңді бересің. Үлкен жігіттерде, мысалға айтып отырмын ғой, ол жасы 30-дан асып кеткен, 40-дан асып кеткен, 50-ден асып кеткен жігіттер келеді. Мысалға салмағымыз мәке 140 килограмм, 150 килограмм болып кетті, азының кешкенін компьютердің алдында отырамыз, не істейміз, не қыламыз дейді. Мен айтамын, не істеймін, не қыламыз болғанда жасау керек, жаттығу жасау керек. Келіңдер, мінекей Аллаға шүкір зал бар. Сол келеді, сонда 2 ай, 3 ай, 4 ай жүреді осында. Сонда 10 кило, 15 кило, 20 килограмм үлкен жігіттер солай арықтап жасап отқан жалпы жұмысымыз, жаттығуымыз бір далаға кетіп жатқан жоқ, Аллаға шүкір. Сіздің әлеуметтік желіден үнемі көреміз, өзіңіздің мешітке барып, мешіт салуға көмектесу жөнінде бір өзіңіздің видеоларыңыз шығады. Жалпы имандылыққа деген сіздің өзіңіз көзқарасыңыз қалай? Бұл өмірде ең басты мақсатым Алланың разылығын табу. Ол Алланың разылығына бәрі кіреді. Жаңағы бапкер болу, жақсы бапкер болу. Жақсы бапкер болсаң, өзің жұмысын, ісін, берекесін алып отсаң, адал болса ол, егер де одан халық, адам оның бір жақсы нәрсесін алып отса, ол Алланың разылығы. Әр адам өзінің ісін, тірлігін Алланың разылығы үшін жасаса, нұр үстіне нұр болады. Одан халық та байиды, ел де байиды, жеріміз де көгереді. Анаңды, әкеңді, бауырмашылық, осының бәрі Аллаһтың разылығына кіреді ғой. Бұрде сол жүрген жүрісім, істеген ісім, тірлігім Алла тағала енді беріп жатыр да. 97-ден басталған еңбек мінекей қазір Алла тағала соны елге көрсетіп. Бүгін осы уақыт тауып сұхбат бергеніңізге рахмет. Алла разы болсын. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Ескендір, сіздерге де рахмет. Істеріңізге береке. Алла тағала жанұяларыңызға, өздеріңізге тек қана жақсылық нәсіп етсін.